Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Енді мынау дінді білмегендіктен көп жағдайда ер мен әйелдің арасында неше түрлі талас тартыстың ұрыс жанжалдың орын алып жатқаны жасырын емес қой ағайындар. Бір түскеніне бес алдай өткен келін бір күні келіп енесіне айтып жатыр дейді: мама, мен шаршадым, балаңыз екеуіміздің бір басымыз піспей қой, не болса соған ренжісіп ұрса береміз, осы атам екеуіңізге қарайын, рахат қой сіздердікі, бір ауыз ләм емдемейсіздер, әй шай жоқ, тату тәтті өмір сүресіздер. Мен де сөйтіп өмір сүргім келеді күйеуіммен. Үйлендіңізші, сіздер неғып ұрыспайсыздар дейді. Оның себебі не дейді? Сол кезде енесі айтты дейді: шырағым, қызғынымда мынау атам мені көрші ауылдан атпен келіп алып қашқан еді. Түннің ортасында келді де өңкірді де шапты, содан шауып келе жатыр, шауып келе жатыр. Бір жерге келгенде ат сүрініп кетті де екеуміз мойнынан асып жерге тұрдық, құлап жығылдық дейді жаңағы. Сол кезде атам атты тізгіннен тартып тұрып та маңдайына қолын қойып бір деп айтты дағы: қайтадан келсе бар жаттық дейді. Бір жерге жеткенде тағы сүрінді, тағы да аттың тізгінін тартып тұрып шегесіне қолын қойып екі деп айтты. Содан ауылға жете бергенде ат бейшара тағы да сүрінді, өзі де қалды. Содан сөзді арнаспай мінсең көрінген, жесең етіңе өлтіріп қойғаның мені сөйлеп жатыр едім, жағаннан тартып тұрды да шекеме қолын қойып бір деп айтты дейді. Содан әлі күнге дейін қарағым екі деп айтқызған жоқпын деді. Қазір енді мынау әйел кісілердің ішінен сөздің кезегі. Сонау дініміздің тарихы тұнып тұрған пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның ізі қалған Меккеге, Мәдинаға барып қажылық парызын өтеп келген аналарымыз бар екен. Рахима апа, Асылхан апа, Қапи апа дейді. Осы кісілерге кезек берсе. Ассаламу алейкум, қайырлы жамаға. Осы отбасына жақсы тілектен келіп отқан тыңдасаңыздар, сөйлеген адамға да тыңдаған адамға да жақсы бір жағынан тұрған. Енді Аллаһқа шүкір айтайын, бізді жаратқан еліміздің тыныштығын еліміз аман етіп, патшамызды сонша ұлағат етіп, дінімізді сондай мықты етіп, бізді бүгінге жеткеріп, бізді үміт етіп, ардақтап тұрған Аллаһқа сансыз санасыз шүкір. Сол Аллаһтың бұйрығын, Аллаһтың әмірін, Аллаһтың бар екенін, біреткенін, жәннеттің барлығын, тозақтың барлығын, бүткіл барлық әлем үшін жеткерген рахмет әнгел ананың құлы Аллаһтың пайғамбарымыз Мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға Аллаһтың рахметі бүткіл әлемдегі мұсылмандардың салауаты болып, сол ұлтқа біздің салауатымыз жетіп рахаттанып жатқан болсын, әмин. Енді мына тойға келген екенбіз, айналайын Назира қосқа неше бір қиыншылықта бүгінге жеттік. Аллаға шүкір, қазақта сөз бар: сабырдың сарайын, сарайған жерден мұратқа келсін. Әлхамдулиллах, Хасенова кесіптерді сондай қуандым. Құдайым берген үш перзентті, үш перзент ана мен әкенің ең көп дүниеге қызығы да, рахаты да, уайым тартушы да берсін. Перзент үйленсе де қуанамыз, біз келгенсе де қуанамыз. Алла солардың барған жерінде бақытты келгендеріміз, келгендеріміз бір біздің рахатымыз болса деп тілегенде көрмеген Алла нәсіп етсін, әмин. Енді мен тағы бір айтып кетерім, мынау асыланадан келіп осы жерде қызмет көрсетіп отырған мына қуаныш баламызды біз телеэкраннан көрген сайын тағы көрсетіп деп сондай қуанып, өз перзенттерімізді қалай жақсы көрсек, оларды да сондай жақсы көріп отырамыз. Қуанышты дашып алып қасына барып тұрып амандасқында келіп отырып нәсіп болса көрермін. Енді оны телевизорда көріп отырып рахаттанып отыратынбыз. Сол бала, сол жігіт, сол ер азамат сіздерге келіп қызмет қылып жатыр екен. Сіздерді жақсылап тыңдаңыздар. Мынау телеэкранды алып келген екен асыларнаның. Сол жерден бір ұлағатты сөз болса да тыңдап, мыңнан бір дейді. Осы жерде отырған әйел балдары, ер адамдар, біреуі болмаса біреуі сол сөзден бір өздеріңіз сабақ алып, қалған ғұмырларында ислам деген не, иман деген не, біз қалай бұл дүниеге келдік, не үшін келдік, қаяққа барамыз деген сұраққа бір жауап іздесе, айналайын іштерімізден сондай бір адамдар табылса, алланың рахметі есік ашылған болар еді. Аллаһ тағаланың бір сөзі бар: қайсы құлым
менің рахымыма мұқтаж жоқ, жәннетке үміт етіп, менің есігімді қақса, мен міндетті түрде ашамын дейді. Ал енді кім деген менің рахмет есігімді қақпаса, оған мұқтаж болмаса, оған еш уақытта да мен есік ашпайын дейді. Аллахтың есігі қаяқ, құлдар үшін жатқан жәннет. Ал тағы қасында дозақ деген бар. Жәннет деген сөзде Құранда дозақ та келеді. Сол дозақтан құтылу үшін не істеуіміз керек? Осы жерде жаңағы әйел балдары туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не айтып кетті? Сол жерде сіздерден қазір сұрасам біреуіңіз жауап бере аласыздар ма? Әйелдік міндетті орындап жатырсыздар ма? Қазір қырықтасыздар, ұлдарыңыз қыздарыңыз өсіп қалды, біреуі киініп жатқан шығар, біреуі үйленіп жатқан шығар. Бірақ соған аналық ақыл кеңес бере алдық па деп сұрақ қоя аласыздар ма өздеріңіз? Барған жерінде қандай болады? Келіндік міндетті атқара ала ма? Мен қыз етіп қандай тәрбиеледім деп адам ана әрбір ана өзіне сұрақ қою керек. Ертең Аллахтың алдына барамыз, сол кезде қай бетімізбен барамыз дегенде бір құдағым енді маған немене сонда сіз не айтпақсыз деді. Мен мұсылманшылықты айтпақшымын, мен де мұсылманмын дейді. Өз жалаңаш жалаңбас мұсылмандық деген сөзді бастатын білмеймін. Сонда сол кісі тұрып мені зарықтай қатты бір неге бардысы да келді. Астағфиралдах тоқтады. Сонда біз мұсылман емеспіз ба дейді. Мұсылмансыз. Кәні, кәлима айтыңызшы десем, кәлима білген жоқ. Бисмиллахи рахмани рахимді айта алмады, лә иләһә иллә айта алмады. Сөйтіп отырып сіз бізді кәпір дейтініңіз келе ма деп маған кәдімгі ет бетінен құлап кеткісі келді, кәдімгі ашуға барды. Бірақ Аллах тоқтатты. Сондай бисмилланы білмесек, Аллахты танымасақ, оның хақ пайғамбарын танымасақ, бұл өмірде рахаттанып күн көріп таңымызды ұмытпаса ертең Аллахтың алдында қалай барамыз? Сол ойланайық. Мына жерде қазір қандай бір ұлағатты әңгіме болады. Менің айтайын дегенім, альхамдулилла әке болса осы жерде болды, ол кезде қыз отырған жоқ. Бәріміз ол қыздар қырықта қырық бесте істеді. Орамалды қыздар құдайдың құтты күні көбейіп жатыр. Бұл Аллахтың жәрдемі. Енді ұл өскенше, қыз барар жеріне жеткенше, әке менен ананың міндеті екенін мойындап, соған ислами имани тәрбие беріп, ертең Аллахтың алдында жауаптан құтылайық. Өйткені әрбір секундымызда, әрбір минутымызда Аллах жауап алады бізден. Айналайын әзіра қос ханымен қосалар, мына келген келінің қайып берекетті, перзенті дәулетті болып, тек қана ислам мен имам мен отбасыларында тек қана періште болсын, тақуалар тамам жесін. Туған туысқан құдай жекжаттан тек жақсылықтарына кел, қуанышта қайыпты берекетті болсын. Енді сен саған сонда ұлағат тойлар, ислами тойлар көбі, бізде де Аллахқа шүкір бәрімізде қуаныш болсын. Айта берсін исламда сөз көп. Исламнан сабақ алуға тырысайық айналайын ағайындар. Ислам деген не? Иман деген не? Содан сабақ жаңа бисмилланы білмейтіндер бар шығар. Бір сөз болса да үйреніңіздер. Бисмилла дегеннің өзіне берекет келіп тұрады. Ал енді бисмилланы білмеген жерден ол өте қиын, айту қиын. Лә иләһә иллә алләһ деп, Аллах бір деп, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам соның ұлық рахметәнді бүткіл әлемге жіберген пайғамбары деп ойсыныңыздар, соған амал жасаңыздар. Мен үлкен ана ретінде сіздерге айтып жатқан ақылым болса, оны қатеге жазбаңыздар, мені түсінуге өздеріңізге үлкен шұға кетіңдер, жәрдем ретінде тыңдап, сол бұдан кейін ислам мен иман мен ізделіп сабақ алыңыздар. Бір күнде ешкім ешқандай сабақ ала алмайды. Ол үшін инені құдық қазғандай мұсылманшылық. Ізденсеңіздер, Алла дарияның өзі ашып қойды алдарыңыздан. Сол дарияда иман мен жүзіңіздер, мен сондай тілектемін. Нәзира келген келінің қайырлы болсын. Динара енді құдайға шүкір көбейсін, өссін, өссін. Ұзақ жерге келіп аман сау келмекке имандарына берекет беріп, күніндеріне Аллахтай хақ нәсіп етсін. Тағы да келіңіздер тойға, ислами тойға келіңіздер, имани берекет алыңыздар. Көптен көп рахмет, тыңдағандар үшін Алла риза болсын. Туғандар жарымын құлат қалқан жақсылығына келіп отырмыз. Бәрлерінде осы Назира сияқты той көрінді. Құлдарым бұл ұяға, сызағандық ұяға дегенде қолдырып, бәрінде осында жақсы көрінді. Кен жаңа Ислам жарымын рахима қалқарым айтып шы, той ел онымен қайты орнына қайып көрсіне. Иә, келіндерінің аяғы құтты болсын, дейді келіннің аяғынан дейді, қойшының таяғынан дейді ғой. Соғысып келінің құтты кесіп өмірлі сүбірлі болып, ислами мейірімді шапақтықты болсын. Келіндерінің мейірімді болсын, балалар қайымызда
Сондай жағдайда екі адам араз болғанда қайсы көбірек кінәлі болады? Кім біледі? Екі адам ұрсықпаса, соның қайсы көбірек кінәлі болады? Ет жеп отқанда ешкімді сөйлетіп мазаламайды, одан да сұрақ қояйын деп. Кәне. Ау? Жоқ енді. Міне, ұрысты бастаған адам дейді бұл кісі. Тағы да бар ма варианттар? Ау? Бірінші кешірім сұрадым, жоқ. Енді кешірім сұрауы мәселесі жоқ бұл жерде. Екеуі ұрысып жатыр. Қайсысы көбірек кінәлі? Әйел кінәлі дейді. Әйелдер барлық сізде кінәлі. Жоқ, олай емес. Ой, бәрекелді, дұрыс айт. Қайсысы айтты? Қайсысы ақылдырақ, сонысы көбірек кінәлі болады екен ағайындар. Өйткені оның ақылы бар ғой, қоя салу керек, ол қоймады. Керемет бір роза гүл сізге Қостанайдан сыйлап, Қостанай сыйлап алғаш алған, иә, жүрдеңіз құтты болсын, бәрекелді. Ал дәнден алып отырыңыздар, енді бір сұрақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты, жарамды көлік деді, жақсы көрші және салиқалы әйел деді. Осы салиқалы әйел деп қандай әйелді айтамыз? Біреуді салиқалы әйел деу үшін ол әйел қандай болу керек? Ау? Иә. Өзің жібермесең төркініне бармайтын, иә? Қоса берсеңіздер. Иә. Иә. Кешкісін қайда болдың деп сұрамайтын. Иә. Жағдайыңды жасайтын, иә. Бәрекелді, ол бірақ сипат екен. Ол былай екен ағайындар. Мына алты түрлі қасиет бойында бар әйел, нағыз салиқалы әйел деген екен дін ғұламалары. Оның біріншісі, бес уақыт намазын үзбей оқуы екен. Екіншісі, күйеуін жақсы көріп, оған бойсынуы екен. Тек қана бойсыну емес, жақсы көріп бойсыну. Үшінші, барлық ісінде тек қана Алла Тағаланың разылығын көздеу екен. Төртінші, өзі қайбаттан тілін сақтау екен. Бесінші, дүние мәселесінде зұхұрлық танытып, яғни қызықпай, қанағат иесі болуы екен. Және алтыншы, өмірдің қиыншылықтарына қарсы, тағдырдың сынақтарына қарсы сабырлы әрі бекем болуы екен. Егер осы алты қасиет бойында табылса бір әйелдік, ол нағыз салиқалы әйел болып саналады екен. Келіндеріңіз сондай салиқалы жұбайлардан болсын ағайындар. Қазір енді сөздің кезегін бажалар. Қастар бақытты болсын. Бажалар қайдасыздар? Болды ма? Әйелдер жағы. Әйел екеуі екі жас қойын, осынша көптесі мақын, осы басқаның қол екеуі бақытты болсын. Өздерінен өскенін көбейсін, шаңырақтары бейіп келгенен кен болсын. Өздерінің дендерін сау болсын, сол балдарының Алла сендерген қызығын көрсетіп, немере сүйіп, бақаласа, жүн жасап, көбіре сүйіп, жақсылығын жеуіп, ақшасты ана, ақсақалды ата болып, бірге қартайып, ол ұлдарының қыздарын көрмеңдер,
мынау қолдан деген көп жүр бәріңізге сізге отбастарыңызға сондай жақсылық тойлар үйлеріңізде бар отбасыбар болып бола берсін. Нағашылар, сіздерге бағана сөз бергенбіз, ортамызға қазір келіп қосылған екенсіздер, бір ауыз тілектеріңізді тыңдасақ. Мынау тойларыңыз құтты болсын. Осынша көпшіліктің бәрін жиып отырған осы екі жас қой. Екі жас бақытты болсын, үлкен шаңырақтары биік болсын, осы той барлықтарыңызға жұғысты болсын. Гүлбану деген кісі қай жерде екен? Қанеке? Жезде әпше тойларыңыз құтты болсын, мына екі жас бақытты болсын, әрқашанда дендеріңіз сау болып, ұзақ өмір жасай беріңіздер. Ал ағайын дәмінен алып отырыңыздар, ертеректе еріш етіп, өз қолы өз аузына жетіп, ат жалын тартып, азамат болған шағында бір жігіт әкесіне келіп былай дейді. Әке дейді, осы мұсылман адамның үш міндеті бар ғой баласының алдында. Соның бәрін сіз орындадыңыз. Мен дүниеге келгенде маған өте бір тамаша есім қойдыңыз. Мені өте бір көркем мінезге тәрбиеледіңіз. Жақсы адам қылып өсірдіңіз. Мені бір салиқалы әйелге некелеп, жақсы жар тауып бердіңіз. Сіздің арқаңызда мен не ішемін, не киемін, не жеймін деген жоқ. Не қаласам соның бәріне қолымды жеткіздіңіз. Осы еңбегіңізге мен алғыс айтуға келдім, әке рахмет сізге дейді. Сонда әкесі тыңдап тұрып, балам бәрін айттың да бір нәрсені ұмыттың ғой депті. Бала ары ойланып, бері ойланып, ешіне ештеңе түсіре алмай, әке не ұмытқанымды өзіңіз айтыңызшы депті. Сонда әкесі тұрып, балам, мен саған ең бірінші жақсы ана тауып бердім ғой деген екен. Сөйтсек, баланың тәрбиесі мұсылманшылықта ол бесікте жатқанда басталмайды екен. Ол ес білгенде, болмаса ол құзақта жатқан кезінде емес, баланың тәрбиесі оған жақсы ана іздеуден басталады екен. Сол себепті де ғалым кісілер, ана мен бала қалыппен қыш секілді. Қалып түзеу болса, қыш мінсіз болады деген. Дәл қазір осы етжеп отырған сәтті пайдаланып, біз сіздерге осы діліміздегі бала тәрбиесі қандай болу керек, сол туралы бейнер ролик көрсетпекпіз. Бір сәт экранға көңіл бұрыңыздар. Баланың тәрбиесі өмірлік жарыңды таңдаудан басталады. Иманды жар тәрбиелі ұрпағыңның мәйегі. Отбасының басты мақсатының бірі салихалы ұрпақ сүйу. Аллаһтан атаның баласы болатын емес, алаштың данасы болатын ұрпақ тілеп. Ерлі зайыптылар жұбайлық міндеттерін өтерде Аллаһтан пана тілесе, балаға шайтанның ықпалы жүрмейді. Бисмиллаһ. Аллаһумма джанибна ш-шайтана ва джаниби ш-шайтана ма разақтана. Асының адал болуын қадағала. Құрсаққа түскен арамас балаға зиян тегізбей қоймайды. Есімін дұрыстаңда, себебі жақсы аттың балаға әсері бар. Жарың босанған сәтте қой сойып, Аллаһқа шүкіршілігіңді білдір. Баланың тағдырына сенің амалдарың ықпал ететінін ұмытпа. Жеті күн болғанда шашын алып, оның салмағындай күмісті садақа ет. Әр нәресте мұсылман болып дүниеге келеді. Ата-анасы иманды не дінсіз етеді делінген хадисте. Өзің құлаған орға балаңды түсірмеуге тырыс. Бесігі түзу елдің болашағы жарқын. Екі жасар баласы бар әйел тәрбиені қай жастан бастайын дегенде, екі жыл кеш қалдың деген Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам. Баланы сүйіп еркелету сауапты іс. Балаңа жеті жастан намаз үйрет,
10 жастан бастап бұйыр. Перзентіне Аллахты таныту әкенің ең басты борышы. Аллах елшісі оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, перзентінің жақсылық жасауына көмектескен әкені Аллах мейіріміне алсын деген. Ер адам қыздың адамы, баланың қасында отыратын әрине ана, сондықтан соларға ұрпағына дұрыс ана болатын жар табу дүниедегі ең үлкен бақыт екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ол туралы былай деді: дүние өткінші, ал сол өткіншінің ішіндегі ең қайырлы нәрсе ол салиқалы әйел деді. Бойдақтардың бәріне сондай бір салиқалы жұбай нәсіп етсін Алла тағала. Қазақ атамызда айтады: әйелі ақылдының ертеңі бақырлы болады, береке мен бірлікке шақырығы болады дейді. Берекелі әйел алысты жақын, дәмсізді дәмді етеді, берекесіз әйел байды жарды етеді, жарлыны сорды етеді дейді. Әйелің адал болса алаңың жоқ, арам болса амалың жоқ. Инабатты қыз ертең ибалы келін болады, жақсы келін келін, жаман келін өлім болады дейді. Әйел үйдің шекесі, еркек үйдің егесі, әйел үйдің шырағы, еркек түздің қыраны. Ендеше бірі күн бірі ай болып, біріне бірі сай болып, екі жас бір тайлақтың қос өркешіндей жарасып жақсы ғұмыр кеше берсін дейміз ағайындар. Қазір енді мына жерде сыйлықтар қалып бара жатыр, ау бір сұрақ қояйықшы сіздерге. Мына бауыржан момышұлы атамызды бәріміз білеміз, иә. Ол кісі батыр емес, ақын да болған екен, керемет фольклоршы да болған екен. Сол кісінің бір екі жұмбағын жасырып көрейінші, сіздер оқып кетіңіздер. Былай дейді: бор бор борпылдақ, борпылдақта қызыл тақ, қызыл тақта үш тармақ, үш тармақта шұңқыршақ дейді. Шұңқыршақта балғаймақ, балғаймақта сұр жайдақ, сұр жайдақта сер бойдақ дейді. Ол не? Ау! Ба, сіздер баң қой, а? Бойдақтар барады жаңағы, жайдақ болып қалады. Жұмбақ екен. Бор, бор, борпылдақ дейді. Не нәрсе борпылдақ болу керек, ойлай беріңіздер. Қазақ емес па? Ай, негізі мына кісі жақындады. Ол борпылдағы күл екен кәдімгі. Күл, от, үш бұтты ошақ, қазан, сорпа, қазанның ішіндегі ожау, оның бетіндегі қақпақ екен. Бәрекелді, қиын жұмбақты шешкен, иә, анау төрдегі кісіге бір сыйлық. Ал енді сол бауының мынандай бір жұмбағы бар екен. 12 бием бар еді дейді. Алтауы буаз, екеуі күн қақты, екеуі тесік өтпе, екеуі не қайым дейді. Бақытжан момышұлы да сөйтіп ойлапты. Иә. 12 бием бар еді. Алтауы буаз, екеуі күн қақты, екеуі тесік өтпе, екеуі не қайым дейді. 12 ай деп ойласақ қателеседі екенбіз. Ол кәдімгі не екен? Адамның бәрекелді, 12 мүше деп болмайды. Иә, енді қандай мүше толықтырып бере аласыз ба? Айтөр мүше десеңізші, айтөр мүше. Құлақ мұрын, сіз вообще шатысып кеттіңіз. Құлақ мұрын емес. Иә, 12 мүше деген кісілерге бір-бір сыйлықтан беріңізші. Ол былай екен: алтауы буаз, 12 бием бар еді деп тұр, иә. Алтауы буаз деген жілік майы толық, асықты жілік, тобықты жілік және ортан жілік екен. Екеуі күн қақты деген екі жауырын екен. Екеуі тесік өкпе деген ол екі жамбас екен. Ал екеуі не қайбыл деген болар болмас майы бар кәрі жіліктер екен ағайындар. Қандай керемет жұмбаға? Шүнде құтты болсын. Ал онда оңай жұмбақтарға кеттік. Тез ойланып шешетін. Бұлай: бір мен жүзге дейінгі санның арасында жеті саны қанша рет жолығады? Кім айтады? Алты рет. Тоғыз рет. Тағы да бар ма варианттар? Он рет. Жиырма рет.
Жоқ, дұрысшауын естігенде тоқтайым мен. Жоқ. Иә. Жоқ, жеті бар, он жеті бар. Он сегіз? Жоқ. Жоқ, жоқ. Жоқ. Асып кеттіңдер. Жоқ, жоқ. Бір рет жолығы. Ой, бәрекелді, 19 рет жолығады екен бәрекел. Мынау төрде көрдірген кісі өте тапқыр болды. Шапшаң жүйрік есептен үлгерген үшін ең бір жақсы сыйлықты осы кісіге апарып беріп қойсаңыз. Ал енді мынандай сұрақ. Темекінің үш түрлі пайдасы бар екен. Шеккен адамға темекі үш түрлі пайда келеді екен. Кім айтып береді? Ау! Әй, негізі сіздер шашырап-шашырап, бір адам айта алмай ма үш түрлі пайдасын? Екі түр, а, міне, ағамыз табылды. Жүйе-жүйесімен айтып берем дейді. Темекінің үш пайдасы дегенде, бұл үш пайдасы мынандай екен. Бірінші пайдасы, өмірді тез қартаймайсың дейді. Қартаймайсың. Екінші, сен үш уақытта ит қаппайды дейді. Үшінші пайдасы, өмірінде үйіне ұры түспейді дейді. Енді бұның жауабы. Сені өмірінде ит таппайды дейтіні, сен ертерек қолыңа таяқ алып, белінен айырып, бүшегінде бүресің дейді. Итке де жан керек, қолыңда таяқ қойны келу, ит сені ит қаппайды дейді. Үйіңе ұры түспейді дегені, сен өкпеден айырылып, түнменін жөтеріп шығасың, мұнан айырып, бұл үйді егесі ұйықтамап деп, үйіңе ұры түспейді дегені. Ал өмірде тез қартаймайсың деген, өмірде 70-80-ге жетпей, жетем дейді деген. Міне үш пайдасы осы екен. Пайдасы сондай екен. Шапалмайды. Ай, бәрекелді, керемет жауап, өте толыққанды жауап. Сондықтан қабылдаймыз ең бір керемет «Мәс саған ақырет өткелдері» деген кітап сыйлап отыр ағайындар. Бұл кітабы бардарманда жоқтарманда, өте керемет әдебиет. Аға, оқып шығыңыз. Қайырлы берекелді болсын. Енді мынандай бір жұмба. Оны тез тапқан адамға береміз, себебі көп адам жауабын білуі мүмкін. Сары қозы көп қозы, домаланған тоқ қозы. Күзді күні көп қозы, қысты күні жоқ қозы, ол не? Ой, бәрекелді. Қауын қарбыз ғой ол, қауын қарбыз. Қане кейіз, жүлде құтты болсын. Әңгелекті білген үшін. Енді бір сөз беріп алайық, ағайын. Қазір жиендер мен төрелер деген ортамызда Назар, Қанай, Сапар, Нұралы, Ералы атты бауырларымыз отыр. Сол кісілер құтты болсын, бәрімізге мынау. Осы қуанышқа келіп отырмыз ғой, мына жақсылықтың аялай. Мынау түскен келінім, анау босағасы берік болсын. Алла анау қолдап құта қаласа, мынау үзілесіңізге бақытты дәулетті болсыңыз. Қызбенен, келінменен, мына балдарыңда қызығын көре беріңдер, құта қаласа, енді жыл болсын. Шілдехана тойға келе берейік. Той тойғыласа берсін, бәріңіздің үйіңізде той болсын. Алла ниетімізді қабыл қылсын. Амин. Ал Мұрат келін, мына бүгінгі неке құрған күндерің құтты болсын. Өмірде жаманшылық көрмеңдер, үбірлі шүбірлі болыңдар. Жақсылық Назира, осы келіндеріңнің рахатын көріп жүре беріңдер. Өмір тұрғанша тұра беріңдер. Сапар деген бөлім ең төрде отыр дейді. Сәке, сізге кел жатырмыз. Жезе әпке, мына тойларыңыз құтты болсын. Мына жайғанда сарғаныңыз жақсылыққа жайыла берсін. Мына екі жас бақытты болсын.